Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге дәрігер невропатолог Ақжар Христқазықызы. Бүгін сіздермен үлкен еңбек туралы сөйлесетін боламыз. Үлкен еңбек аналарымыз үшін осы үлкен еңбек туралы жаңағыдай сұрақтар көп туындап жатады. Үлкен еңбек қай уақытта жабылу керек? Үлкен еңбегінде жаңағыдай кішкентай болса, немесе жабылып туылса, Д витамин бермейміз ба, не істейміз деген сияқты көп сұрақтар болады. Сондықтан үлкен еңбек туралы сөйлесетін боламыз. Алдымен менің каналыма тіркеліп, каналда активті болып отырсаңыздар, мен каналым дамуына үлкен үлес қосасыздар. Астына подписаться деген батырманы басып, мен каналыма тіркеліп кетіңіздер. Ал енді үлкен еңбек туралы айтатын болсақ, бала туылған кезде балада үлкен және кіші еңбек болады. Ол яғни баланың туылған кезде сүйектері бір-біріне осылай ығысып, туу жолдарынан жеңіл шығу үшін Алла тағаланың енді жаратқаны. Яғни балаларда осындай еңбек деген болады. Ол жерде термен және басқа да жаңағыдай қабаттармен миды жаңағыдай жабылып тұрады. Үлкен еңбек негізі қанша уақытта бітелу керек? Орта есеппен алған кезде үлкен еңбек 3 ай мен 1,5 жастың ортасында бітелу керек. Кейбір балалар қазіргі таңда үлкен еңбек жабық туылып жатады. Немесе үлкен еңбегі 2 айдың ішінде жабылып қалып жатады. Немесе 1,5 жастан жоғары үлкен еңбек сақталып жатады. Оның барлығы норма болуы мүмкін. Үлкен еңбекті бағаламас бұрын алдымен баланың басын өлшейді. Баланың дамуына қарайды. Бала қалай дамып жатыр? Өзінің жасына сай дамып жатыр ма? Клиникалық қандай да бір көріністер бар ма? Соған байланысты болады. Үлкен еңбекке үлкен внимание бөлудің қажеті жоқ. Өйткені ол әр балада индивидуалды, әр түрлі болуы мүмкін. Яғни үлкен еңбегі балада егер ерте жабылып қалатын болса, бірақ баланың дамуы жақсы болатын болса, бүткіл рефлекстер жақсы, бала бәрін жаңағыдай уақытылы дамып жатыр, жаңағыдай басының размері қалыпты, бүткіл рефлекстер, пробалардың бәрі дұрыс болатын болса, үлкен еңбек туралы уайымдамай қойсаңыз болады. 1,5 жастан жоғары кейбір балаларда үлкен еңбек сақталып тұрады да, оның өзі біздің аналарымызға уайымда бізде еңбегіміз жабылмай жатыр дейді. Бірақ баланың дамуы жақсы, ондай кезде ешқандай уайымдаудың қажеті жоқ. Кейбір балалар 2,5 жасқа дейін еңбегімен жүруі мүмкін. Үлкен еңбегімен. Ол постепенно өзі жабылады. Яғни миға ол дополнительный пространство. Әр бала әртүрлі ғой. Ерте жабылып жатқан аналарымыз ойлайды да, ерте жабылып қалды, енді мидың ішіне қысым жоғары болып кетуі мүмкін деп. Мида жабылып қалғаннан черепное давление дамиды деген бізде миф бар ғой. Сондықтан үлкен еңбегіміз ерте жабылған күннің өзінде, егер баланың басының размері 1 айда 1-2 сантиметр өсіп отыратын болса, онда бұл жерде ешқандай қорқатын нәрсе жоқ. Главный баланың басы жақсы өсіп отырса, и баланың дамуы жақсы болатын болса, ол туралы уайымдамай қойсаңыз болады. Ал үлкен еңбек қай кезде уайымдатады? Қай кезде сіздер невропатологқа жүгірулеріңіз керек? Егер сізде үлкен еңбегіңіз томпайып шығып тұратын болса, және бізде метасүйектер болады туылған кезде, сол сүйектердің арасында мындай жіктер болады. Осы жіктердің бәрі ажырап, баланың басы үлкейіп, баланың клиникалық жағынан өте көп симптомдар, жауаптар, яғни ұйықтамайды, жылай береді, құсады, бес жинамайды, тағы да басқа жауаптар болатын болса, басының размері 1-2 сантиметр жоғары өсіп жататын болса, көзі ыдырайып жоғары қарата шығып жататын болса, ондай кезде ол гидроцефалияның белгісі болуы мүмкін. Ол кезде әрине сізге невропатологқа міндетті түрде қаралу керек. Басын КТ-ға түсіріп, нейрохирург пен невропатологтың консультациясы керек. Ал басқа жағдайларда үлкен еңбек туралы уайымдамай қойсаңыздар болады. 3 ай мен 1,5 жастың ортасында
көп жағдайда 90% жағдайда балалардың үлкен еңбегі жабылып жатады. Және де енді үлкен еңбекпен Д витамин туралы айта кетейін. Бізде соңғы зерттеулер бойынша Д витамині бізде гормон болып есептеледі. Ол баланың дамуына өте қажетті гормон. Ол витамин ретінде емес, ол гормон ретінде уже қарастырылып жатыр. Өйткені оның функциясы өте көп. Сүйек қатайту жағынан да, даму жағынан, нерв жүйесі жағынан да. И бізде Д витаминді тула салысымен уже беру керек деп уже рекомендация беріп жатырмыз да. Бұрын май айында уже Д витамин тоқтатып қоятынбыз. Қазір круглый год, бір жыл бойы Д витаминді үзбей беріп отырамыз. Профилактикалық дозада беріп отырамыз. Сол дозада Д витаминді берейін десе, үлкен еңбегі жабылып қалған аналарымыз уайымдайды да. Или кішкентай еңбек болатын болса, ерте жабылып қалатын болып, Д витамин бермей қойын ба, не істеймін деп тоже уайымдап жатады. Ол аналарымызға айтатыным, үлкен еңбекке жаңа Д витаминнің қатысы жоқ. Яғни үлкен еңбек ерте жабылсын, кеш жабылсын, сіздер Д витаминін беруіңіз керек. Балаңыздың ағзасы дұрыс даму үшін, иммунитеті жоғарылау үшін, және балаңызда неврологиялық ешқандай ауытқулар болмас үшін, рахит деген ауруларға шалдықпас үшін сіздер Д витаминін міндетті түрде профилактикалық дозада жаз айы болсын, қыс айы болсын берулеріңіз керек. Үлкен еңбекке Д витаминінің қатысы жоқ. Енді үлкен еңбек туралы қысқаша мәлімет осы. Тағы да қандай да сұрақтарыңыз болатын болса, комментарияға жаза кетіңіздер. Максимально жауап беруге тырысамын. Осы мәлімет пайдалы болса, өзіңіз жақындарыңызбен бөлісіп, менің каналыма тіркеліп, уведомление деген значокты басып отырсаңыздар, жаңа видео шыққан кезде сізге SMS келіп отырады. Уақытылы, пайдалы мәліметтен қалмай отырыңыздар. Сау болыңыздар, ауырмаңыздар. Сіздермен бірге болған дәрігер невропатолог Ақжарқын Сейтқазықызы.